сәлеметсіздер ме музейлік сабақтың тақырыбы орталық қазақстанның табиғат аймақтары қазақстан аумағында төрт табиғат зоналары бар орманды дала дала шөлейт пен шөл зоналары біз сіздермен орталық қазақстанның табиғат зонасын қарастырамыз орталық қазақстан қай жерде екенін анықтайық орталық қазақстанға қарағанды облысының территориясы жатады қарағанды облысы аумағы жағынан ең ірі оның көлемі 427982 шаршы километр қарағанды облысының аумағында дала шөлет пен шөл зоналары бар дала климаты континентті жазы ыстық әрі құрғақ жиі жиі аңзақ желі соғып тұрады ал қысы қатаң қары жұқа болады қаңтардың орташа температурасы минус 16 минус 18 градус шілде айында плюс 18 градустан плюс 23 градусқа дейін жетеді жылына 300 миллиметрге дейін жауын шашын жауады бірақ мұның өлшері сол түстіктен оңтүстікке қарай азая түседі топырағы сол түстіктен оңтүстікке қарай қара топырақ қоңыр топыраққа қауысады дала зонасы шөптесін өсімдіктерге бай селеу атқонақ шабындық қамыс шайқурай және де басқалары кездеседі ашық дала кеңістігінде тіршілік етуге бейімделген көптеген түрлі жануарлар мекендейді ақбөкен қосаяқ дала тышқандары түлкі қасқыр және тағы басқалары құстардан ақбас тырна бозторғай дала қыраны және басқалары кездеседі далада көлдер көп әдетте олар терең болмайды онда қызғылт қоқиқаз үйрек қаз және басқа да құстар кездеседі дала зонасындағы кейбір жануарлар мен құстар туралы қызықты деректер қасқыр түріне қарап ақ қандай жыртқыш аң екенін білуге болады ұзындығы 100-160 сантиметр салмағы 32-35 кг. килограмм қасқыр жазық орманды далада мекендейді он жиырма жылға дейін өмір сүреді иіс сезгіш келеді аң аулауға түнде шығады көбіне топталып жүріп үлкен аң ұстауға тырысады олардың аң аулағаны қызық біреуі қуады ал екіншісі тығылып тосып тұрады ол тісімен қатты тістеп қойды да алып кетеді аш болғанда бірден он килограммға дейін етті жеп қояды негізі тәулігіне 2 килограммдай ет жейді керек кезде сағатына елу бес алпыс километр жылдамдықты алады бір түнде 60-80 километр арақашықтықты жүріп өтеді өз апандарын шеткері тыныш судың жағалауында салады суыр інінің қасында алдыңғы аяғын бауырына қысып ысқырып басқа сорларды қауып туралы ескертіп тұрады ысқырық әртүрлі болады ысқырығы ұзын болса онда қауіп аспаннан екенін білдіреді ал ысқырығы қысқа болса онда қауіп жерден екенін білдіреді адамды өзіне жақындатады содан соң тығылып қалады інінің ұзындығы 15 метрге дейін жетеді бірнеше кіріп шығатын тесіктері болады азық іздеп алыс жаққа шыққанда қауіп төнген кезде тығылатын өзіне уақытша ін қазып алады суырлар жазда және көктемде белсенді болады ал қыста қыстық ұйқыға кетеді құмай қара түсті мойыны қауырсынсыз ұзын қанатты жыртқыш құс бұл құсты тазалықшы деп те атайды олар өліп қалған аң құстардың өліктерін жей отыра ауру таратпай табиғатқа көп пайда әкеледі көзі өткір алыстан кішкентай бөлшектерді де жақсы көреді ол олжасын көзінің өткірлігімен табады үлкен тұмсығы алыстан өліктің иісін сезеді олар бірден ұшып келіп тұмсығымен аңды екіге бөліп ішек құрылысын жейді олар көбіне аш жүреді сондықтан тапқан олжасын тез арада тауысып алады асқазанның қышқылдылығы жоғары болғандықтан сүйекті бірден қорытады аптасына бір екі рет қана қоректенеді қоректеніп болған соң қанаттарын тазалайды суға шомылады және күнге қыздырынады дала қыраны олардың салмағы әртүрлі екі килограммнан төрт килограммға дейін қанатының қағысы бір метрге дейін жетеді олар ұяларын бейк шартыстарда салады ұясының жанында суыр немесе қарсақ байқап қалса қанатының көлеңкесін түсірмей ол шапшан ұшып барып тұмсығымен шап береді ол әлді құс суыр тұрмақ түлкіні тіпті адам баласында алып кете алады Ақпас тырна басқа тырналарға қарағанда кішірек наурыздың соңында сәуірдің басында ұшып келеді жазық жерлерде ұя салады ұшып келгеннен кейін тез арада неке ойындары билері басталады бейге төңіректе ұя салған барлық тырналар жиналады олар шеңбер жасап ортасында дыбыс шығарып бірнеше қос билейді биде әркім өз жұбын тандайды жұбын тапқан тырналар шеңберге тұрып ортаға келесілер шығады өсімдікпен қоректенеді бірақ жануарлар етінде жейді ол қазақстанның қызыл кітабына енгізілді бұл орталық қазақстанның бай өсімдіктері мен жануарлар дүниесінің кішкене ғана бөлігі